Қайрымы болмаса жан азат. Сауапқа ұмтылған мейірімді жандар қай кезде де болған, бола да бермек. Соның жарқын көрінісіне жақында тағы бір куә болдық. Алғашқы қадамын осыдан 12 жыл бұрын бастаған игі шара биылда жалғасын тапты. Бауыржан қайырымдылық қорының Алтын жүрек жобасының аясында талай жанның мұқтаждығын өтеген абзал азаматтардың аты аталды. Салтанатты шара Алматы қаласы Абай атында Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында өтті. Биылғы бізде жаңалық 12-ші номинация пайда болды жаңа. Ол номинацияның аты қоршаған ортаға қосқан үлес үшін деген номинация. Яғни бұл жерде экологияға жалпы қоршаған ортамызға жасап жатқан көптеген жақсы игі шаралар, көптеген экологиялық жобалар бар қазіргі таңда жастар бастап жатқан. Сол сияқты яғни жаңа қайырымдылық жолындағы істерді біз қатыстырдық. Келіп түскен 300-ге жуық өтініштің арасынан жыл бойы қайырымдылық жасаған 36 үміткердің есімі анықталды. Мұқтаж жандарға қуаныш сыйлаған олар 12 номинация бойынша марапатталды. Міне, солардың арасында Харекет қоры жылдың ең үздік ұйымы номинациясын жеңіп алды. Общественный фонд Харекет қоры. Харекет қоры. Ұлттық сыйлығы құтты болсын. Ресми тіркелгеніне бір жыл толған Харекет қоры халықтың демеуімен мұқтаж жандарға, жетім жесірлерге, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, көп балалы отбасыларға 38 баспананың кілтін табыстады. Біздің бастамамызды қолдаған бүкіл бауырларымызға жаңағы қаражатымен, сөзімен, ойымен, қандай да бір жүректегі ниетімен болсын көмек көрсеткен барша бауырларымызға, барша қазақстандықтарға, қандас бауырларымызға Алла разы болсын дейміз. Алла тағала бұдан да жақсы күндерде, жеңісті күндерде, жарқын күндерде жолығуды нәсіп етсін. Әрине халқымызға көптеген рахметімізді айтамыз. Халқымыз болмаса айына өзінің тапқан таянғанын, термен тапқан таянғанын біздің қорға салмаса, біз әрине ешқандай жетістікке жете алмаймыз. Біз тек қана ұйымдастырушы, біз тек қана құралмыз. Сол құралды біз дұрыс пайдаланып жүрміз деп ойлаймыз. Алтын жүрек сыйлығының мақсаты адам бойындағы мейірімділік пен жомарттық сияқты асыл қасиеттерді оятып, қоғамның дамуына ықпал ету. Салтанатты рәсімге келген көрермендер мен қонақтарда бұл жиыннан ерекше әсер алды. Бұл кеште біз үлкен адамдардың, алтын жүректі адамдардың жасаған неше түрлі денсаулығы төмен, жағдайы төмен, жалпы барлық жағдайда қиыншылыққа ұшыраған адамдарға көмек беріп жатқан адамдардың еңбектерін көріп, соларды бағалап жатырмыз. Бұл ең бастысы біз үшін, жастар үшін үлкен бір мотивация деп айтсақ болады. Біз бұларды көргеннен кейін, осындай іс-шараларды көргеннен кейін болашақта осы кісілерге ұқсағымыз келіп, алтын жүректі адамдардың қатарын толтыруымыз үшін барынша жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Алтын жүрек өз мүмкіндіктері мен уақыттарын аямай, өзгелердің мұқтажына бейжай қарамайтын жандардың сыйлығы. Қоғамда өз орнын тапқан жүлде қайырымдылық пен жақсылықтың нышаны. Мейірімін қамкөңіл жандарға арнап, еліміздің ырыс берекесін арттыруға үлес қосып жүрген азаматтарға Алла разы болғай. Қуаныш Сейтқанов, Думан Дәулетбақ, Асыл Арна.